Волонтерлік жасқа қарамайды. Бұл қағиданың бос сөз емес екенін Ертіс өңірінің қариялары дәлелдей білді. Бүгінде аға буын өкілдері денсаулықтарын оңалту мақсатында шағын клуб ашып, қатарластарына көмек қолын созуда. Емдік жаттығуларға арналған спорт клубының 30-ға жуық мүшесі бар. Жасы 70-ке тақаған Темірболат Нұрмаханов осы спорт клубын бір жыл бұрын ашқан. Құрметті демалысқа шыққан сәтте қоғамға пайдасын тигізуді ойлайды. Ардагер спортшы бірнеше айлық зейнетақысын жинап, көп қабатты тұрғын үйдің жертөлесін жабдықтапты. Басты мақсаты басы ауырып балтыры сыздаған жандарға көмек көрсету. Көбінесі келгенде жасқа келген кісілердің одан давление, буындары ауырады, аяқтары ауырады, иықтары ауырады. Қолдары ауырады. Вот содарда ақын-ақын ендейміз. Біздің есігіміз ашық. Кім келеді, содарда бәрін аламыз. Бүгінде мұнда жаттығуға тұрақты келетін 30-ға жуық азамат бар. Солардың бірі халықаралық дәрежедегі спорт шебері Олжас Мутынов. Ардагер самбошы иығын ауыртып алған соң денсаулығын оңалтуға осында келіпті. Осы жылдың қазан айында Голландияда өтетін халықаралық жарысқа дайындығын жалғастырмақ. Үйде заниматься етеміз, әрине. Тренажерларымыз бар, гантели деген, гери деген, перекладина бар. Сосын қазір жер кепкеннен кейін велосипедпен. Бір семья келгендей боласын, неге десең барлықтары бірне-бірі қарым-қатынастары жақсы. Әлемді шарлаған коронавирустық инфекция спортшы ардагерлердің жоспарларына да өзгеріс енгізді. Сақтық шарасы ретінде спорт залы уақытша жабылды. Десе де қарттар жаттығуларын таза ауада жалғастырмақ. Как здоровье ваше? Ну, здоровье в порядке. Спасибо за зарядки. Біз бір жыл ішінде татты отбасыға айналып кеттік, дейді олар. Егі дәстір бойынша бір-бірмен сыйласып, достасып кеткен. Первый очередь упражнения все на развитие моих. Клубқа бір жыл бұрын келдім. Демікпен болатын, жүрегімде сыр берген еді. Емдік жаттығумен айналысқан соң денсаулығым жақсарды. Спорт клубына зағип жандар да келеді. Олар түрлі шараларда ұйымдастырып, көмек қолын созуға дайын. Өмірдің жағдайымен осындай зағип жандардың қасына қосылғаннан кейін өмір тоқтап қалмайды, сондықтан әрқайсымыз салауатты өмір сүріп, жағдайымызды өзіміз ойлап, өзіміздің қолымызда оның бәрі, сондықтан біз жаңағыдай спортқа, мәдени шараларға барып, қатысып тұрамыз. Облыста күміс волонтерлер атты жаңа қозғалыс пайда болды. Аға буын өкілдері жастардан қалмай, қайырымды істердің басында болуды мақсат етуде. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, Павлодар облысы, хабар.